Мемлекет басшысының тәуелсіздік дәуірі атты еңбегі егемен еліміздің энциклопедиясы. Сондықтан оны дәуірнама деп атауға толық негіз бар, дейді Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары. Ал ассамблея атынан сайланған депутаттар Қазақстандағы этносаралық келісімнің бірегей моделі бүгінде әлем елдеріне үлгі екенін айтуда. Өз еңбегінде президент мұны тәуелсіздіктің ең басты табыстарының бірі деп бағалайды. Ел тарихымен қатар келешектегі даму мүмкіндіктері қамтылған туынды ел ертеңіне бейжай қарамайтын кез келген оқырман үшін құнды, дейді халық қалаулылары. Бұл дәуірнамада біздің Қазақстанның тарихын, сол Қазақстанның негізін қалап, соны тұрғызған, осы мемлекетті орнықтырған, бекем еткен адамның өз атынан баяндалғаны бұл кез келген азаматқа әсер етеді. Қазақстандық жол деген ұғымның астарын ашып көрсететін мен өте құнды бағалы деп ойлаймын. Бұл тек қана кітап емес, Қазақстан Республикасының энциклопедиясы. Біздікі жаңа үкіметтің бірінші рет қалай тас қойылғаны фундаментқа. Бірінші сол фундаменттен бастап қазіргі 26 жылда қаншалықты деңгейге келгенімізді бастан аяқ айтып шыққан. Баладан балаға қалатын, немереден немереге қалатын документалдық энциклопедия.